көшпенді халықтарды, түркі халықтарын білекті, жүректі, батыр балуан болып келеді деген сондай бір түсінік бар ғой. Неге осы ұлы даладан шыққан адамдар мықты болады, жауынгер болады, білекті болады деген сұрақтың жауабын біз қиссадан табады екенбіз. Жалпы бұл жерде топырақ деген нәрседен шығады. Қазақтың топырағы киелі, қасиетті деп жатамыз ғой. Мысалы, адам атаның топырақтан жаратқан кезде дейді, қисса бойынша бет әлпетін Меккенің топырағынан жаратты дейді. Сол жақтың топырағынан әкеліп, сол себепті де иманға ұйыған адам бет жүзін, яғни құбылаға Меккеге қарай бет түзейтін болды дейді. Сол сияқты бір қолын батыстың топырағынан, бір қолын шығыстың топырағынан жаратты дейді. Сондықтан да адамның қолы батыс пен шығыста кез келген затқа жете алатын болыпты дейді. Адамның аяғын солтүстіктің несінен жаратты дейді, топырағынан. Солтүстік жақ білесіздер, суық. Сондықтан адам аяғы мұздап тұратыны содан болды дейді, және аяғының жағы кез келген әлемнің шетіне жете алатындығы да содан болды дейді. Адамның кіндігі мен қарынын, яғни Бағдат пен Шамның топырағынан жаратты дейді. Сондықтан да ол жерлерге ілім білім сол жерлерде қатты дамыды дейді. Тура сол сияқты адамның кеудесін таудан жаратты дейді да. Сондықтан жа кеудемізді көтеріп тәкаппарланып қалатын бір себебіміз сол екен дейді. Ал енді адамның арқасын Сахараның шағыл құмынан жаратты дейді. Сондықтан да адам, яғни қандай қиыншылық болсын бәрін көтеріп сондай бір көнбістікпен арқалап кете алатын болды дейді. Ал енді адамның білегін Тұран даласының топырағынан, яғни жаратты дейді, ұлы даланың топырағынан. Сондықтан да адамның мына білек күшінің мықты болуы осының бір себебінен дейді, және де Тұран даласының жағында күш центр силы дейді, күш орталығы екені де бір жағынан осыдан да байқалып қалады. Неге бұл топырақтан кілең жағдай әлемді шайқаған алыптар, баһадүрлер, мықты кісілер шыға береді деген кезде, яғни біздің топырағымыздың өзіне қиссаның ұғымынан алып шығаратын болсақ, яғни осылай батыр, балуан, білекті, жүректі адамдар шығаруға қасиеті, бейімділігін көрсетсе керек. Яғни осы тұсты атап өтуге болады.